Біз климаттың өзгеруіне байланысты күреске арналады. Біз осы сессияның сөйлеушілерін шақырамыз. Ол құрметті Майк Ран мырза, сондықтан доктор Рюба Саккона мырза, доктор Алексей Нигин мырза. Біз біраз қалып жатырмыз деген бір осындай ақпарат бар. Сондықтан да қатысушыларға презентацияларын қысқа түрде айтуды сұраймын. Қазір мен құрметті Майк Ран мырзаға осы сессияны бастау құрметін беремін. Біз осы үш презентациядан кейін сұрақ-жауап рәсіміне уақыт алып қаламыз деп ойлаймын. Мен қазір әрбір спикер туралы ақпарат бермей-ақ қояйық. Мен айтқандай, құрметті Майк Ран оңтүстік Австралияның экс-премьер-министрі. Ол кісіге ол кісі өзінің көзқарасын және энергиямен байланысты болашақ проблемалар туралы айтады. Рахмет. Мен сөзімнің басында осындай мүмкіндікті пайдалана отырып Пачаури мырзамен келісуімді айтқым келеді. Біз бәріміз Париж келісімінің нәтижелерін пайдалана білуіміз керек. Біз осы тұрақты кәсіби мәселелерді қарастыра білуіміз керек. Біз сондай-ақ әртүрлі шараларды пайдаланамыз керек, климаттың өзгеруін еңсеру үшін, өйткені біз өз мүдделерімізді қорғай білуіміз керек. Біз экономиканың дұрыс даму, не экология мәселесін айтамыз ба, ол өте маңызды емес. Доктор Пачаури мырза айтқандай, біз белгілі бір қадамдар жасауымыз керек. Ол кісіні осындай көшбасшылығы, лидер болуымен құттықтаймын. Өйткені осы планетаның мыңдаған тірі жәндіктер тұрып жатыр. Соларды қорғауымыз керек. Қазір Австралияда барлық елдерде болып жатқан климаттың өзгеру орын алуда, оны кейбіреулер мойындамайды. Біз әртүрлі антропогендік өзгерістерді көріп тұрмыз. Олар мысалы аурушаңдықты әкеледі, сондай-ақ реформалардың бәсеңдеуін көріп тұрмыз. Біз үшін әрине өсім өте маңызды. Мысалы, Трамп ақш президенті экологиялық программаларды қысқартып жатыр. Қоршаған орта министрлігінің бюджетін азайтты. Сондай-ақ Париж келісімін мойындамай отыр. Қазір әрбір ақшқа біз дұрыс қараймыз, біз оларға дос еліміз. Егер ақш президенті еркін әлемнің лидері бола тұра. Very sad to say that at the moment, I think that increasingly Angela Merkel in Germany seems to be occupying that world leadership role as the voice of common sense, because it's been abdicated by the current President of the United States. And I think she's right when she says that anybody who believes the problems of the world can be solved by isolationism and protectionism is laboring under a huge әлемдік проблемаларды оқшаулану арқылы шешілмейді деп айтады. Мен қазір не айтқым келеді?
actions at regional level, city level, state level will continue to drive and lead public policy nationally and internationally. But to do so, leadership is required. Comes down to one simple word, leadership. So I want to tell you our story. In March 2002, I was elected as Premier of the state of South Australia. It's regarded as a small state. It is in population, but in size it's twice as big as Spain, 3 times bigger than Germany, or, as I like to tell my American friends, 1.5 times bigger than Texas. And we're also a state where every school kid is told that it's the driest state on the driest continent on the planet. We had zero renewable energy in March 2002. We had a Prime Minister who was a climate change denier. And so we made a decision as a state, as did some other states in Australia, that if in the absence of national leadership, that regions themselves, our states, would actually take on the leadership role. And we're talking today about collaboration, a whole group of states and regions from around the world, under the auspices of an organization called the Climate Group, that is based in Britain, decided that we would work together. Whatever our national governments were doing, we're going to work together. And the group included, and I was the chair, including Governor Arnold Schwarzenegger, Premier Jean Charest in Quebec, Premier Gary Doer in Manitoba, the First Ministers of Scotland and Wales, state governments from Germany and from South Africa. Every continent was represented. And what we did is we met regularly and we borrowed ideas from each other. None of us had all the solutions, and sometimes the ideas in one place didn't quite fit, but we adapted them so that we could actually find common cause, common solutions. We cooperated with each other, and sometimes we even competed a bit with each other. And so in many ways, our leadership acted as a goad to our federal governments, our national governments. In Australia, of course, the advances in climate policy under the Rudd and Gillard governments, such as a price on carbon, which is so critically important, were rapidly undone in the election in 2013 of a Conservative national government in Australia led by Tony Abbott, whose statements and positions on climate would have been welcomed by Donald Trump. He joined with Canadian Prime Minister Stephen Harper in frustrating climate change action at home and abroad. We decided that we wanted to make a difference ourselves, even if our national leaders were not taking up their responsibilities. California, I want to just talk about briefly before talking about what we did. California, under a Republican and then Democratic administration, remains a beacon light in the United States in driving clean energy reform in a bipartisan way. California has demonstrated that you can be pro-renewables and pro-growth. Pro-jobs, the national leader in renewables and the national leader in economic and jobs growth. In May this year, California generated 67% of its energy from renewable sources. On May the 13th, it hit 80%. And a new record. Over the year, however, it produces just over 30%, but the pace of growth is so strong that it will hit its policies of having 50% clean energy targets by 2030. So what did we do in South Australia? Well, we brought in people from around the world to advise us. David Suzuki from Canada, Australia's Tim Flannery, British environmentalist Herbert Girardet, the late Stephen Schneider, who worked with Dr. Pachuri, a close friend of both of ours. He helped us design our legislation and what initiatives we'd have. Herbie told us that we should reduce our carbon footprint, accelerate and expand a zero waste program and recycling strategies, begin a major reforestation program, and move to waterproof our capital city, and to pursue a solar future because of our strong local resource.
мысалы орманның жоғалуына жол бермеу бағдарламаларында біз әзірледік. Сондай-ақ жалпы білім беру жүйесін өзгерттік. Біз күн панельдарын шатырға орналастырамыз мектептердің, жүздеген мектептердің тиісті дисциплинаны мысалы мектептердің бағдарламаларына енгіземіз, аэропорттардың, музейлердің шатырында осындай панельдерді орналастырдық. Оларды адамдар көреді визуалды түрде, және сол панельдер арқылы энергияның өндірілетінін көреді адамдар. Біз істеген нәрсені болашақта біздің балаларымызда жалғастырады. Әрине, көміртекті шығарындыларды біз азайту тұрғысынан жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ та сындар өте көп болады бақ бетінде. Біздің қызметімізге байланысты бұрын тетстардан біз тікелей соларға тәуелді болдық. Бірақ та біз оған қарамастан мақсатымызға қол жеткізудеміз. Біз пионер штаты болдық Австралияда. Осы жеңілдетілген тарифтерді енгізген. Сондай-ақ күн панельдерін бірінші болып енгіздік. Бұның бәрі біздің дамуымызға үлкен серпіліс берді. Біз агрессивті түрде инвестицияларды іздегенде агрессивті тәсілдерді пайдаландық. Осылайша біз заңнаманы өзгерте алдық. Оның нәтижесінде жер турбиналарын салудағы әртүрлі жеңілдіктерді, әртүрлі салық жеңілдіктерін заңнамалық түрде заңдастырдық. Біз ірі жел станцияларын еш бюрократиялық әртүрлі қимылсыз жасадық. Біз әртүрлі рұқсат беруші жүйені жақсарттық, соны лицензия беру процесін жеңілдеттірдік заңнамаға сәйкес. And this massive investment benefited rural communities and created jobs, just as our solar initiatives created new businesses and jobs in the capital city of Adelaide. So where are we now? Zero in 2002, 15 years later, we're up to 48.9% of our power coming from renewables. So we believe that we're now an international leader in terms of the proportion of wind power generated. If we were a country rather than a state, we'd be up there with Denmark. In solar power, алынады бүгін бізде. Мен ойлаймын, Данияның деңгейінде біз қол жеткіземіз деп, ал күн панельдерін айтсақ, Австралияның төрт үйінің біреуі күн панельдерінің энергиясымен жұмыс істейді. Бұның бәрі жеке секторға жүздеген миллиард инвестициялардың тартылуына негіз болып отыр. Мемлекеттік органдар кез келген деңгейде өздері көшбасшы бола алады. Сондай сатып алу процесін жеңілдету мүмкіндіктері бар. Кез келген үкімет электроэнергияны өте көп пайдаланады. Сондықтан да электроэнергия сату келісім шарттарын қол қойған кезде сіздер олардың көзқарасын өзгертуге ықпал ете аласыздар. Біз сондай-ақ біздің бір қаланы көміртекті шығарындыларды нөлдік деңгейге жеткізген бір қаланы біз қазір құрғымыз келеді. Қазақстанда да осындай ортақ мақсаттар бар. Әрине, сөз бен істің арасындағы әртүрлі
айырмашылықтар бар, бірақ та біз қашанда сөзбен айтылған нәрсе іс жүзінде жасауға қол жеткізуіміз керек. Осының нәтижесінде қоғам сізді қолдайды. Өйткені қоғам сіздің өңірлеріңізде өмір сүреді, және олар сіздер ұлттық көшбасшы болуларыңызды қолдайды. Осылай біз оңтүстік Австралияда осы саладағы көшбасшыға айналды. Қазір енді өндіріп сақтау мәселесі өте өзекті. Энергияны, сондай-ақ көмірден алынатын энергияның көлемін азайту мәселесінде біз қарастырудамыз. Қазір ең үлкен батареяларды осы Tesla компаниясының көмегімен орнатамыз деп отырмыз. Біз оны француз компанияларымен бірлесіп жел станцияларын құруды көздеудеміз біздің штатта. Ол батареялар орнатылса, ол осы жылдың ішіндегі 100 ашық күндегі энергияны біз дұрыстап үнемдеп сақтай алсақ, бізде әртүрлі амбициялық шешімдерге қол жеткіземіз. Біз осы энергияны өндіріп, оны жинақтап сақтау мәселесімен айналысудамыз. Біздің қалада 3 миллион ағаш отырғызылды. Әртүрлі объектілерге өте көп адамдар тартылды. Осы процессқа CO2 шығарындыларын азайту бәріне ортақ өзекті мәселеге айналды. Біз полиэтилен пакеттарын пайдаланудың теріс жақтарында айта білдік. Сондай-ақ нөлдік шығарындылар мәселесінде көтереміз. Ол біздің органикалық, компосттық, басқа да шығарындылардың бәрін біз неғұрлым азайтуымыз керек. Мен Австралияның елшісі болғанда Италияда, таяу арада, мен осы тәжірибеммен бөлістім, соны айттым. Онда да кәсіпорындар бар. Термостанцияларға олар инвестициялар жасайды. Олар күн энергиясынан алынатын мегаваттармен жұмыс істейді. Олар кремний батареяларын пайдаланады, және күндізгі алынған энергия сақталып, түнгі уақытта қолданысқа беріледі. Бұл жоба Австралияда ұсынылды. Біз оны бір үлгі ретінде көрсеттік. Алшақ өңірлерде де көрсете білдік. Австралия және басқа елдерде энергияны сақтап тарату мәселесі қазір өте өзекті. Біз осы энергияны өндіруді әртүрлі түрлерін дамытудамыз. Индия, Африка, Қазақстан сияқты елдерде біз өзіміздің тәжірибемізді таратқымыз келеді. Біз оңтүстік Австралиядағы жетістіктерімізді бізде бір табиғи ресурстардың кереметтігінде емес, бізге
көшбасшылық идеясы болды. Біз көшбасшы болуымыз керек деген міндеттемелерді өзімізге алдық. Әрине, бұл мысалы бұның бәрі орындалмайды деген адамдар, олар лузер, маргиналдар. Көшбасшы позициясында болуымыз керек. Олар көбінесе шындықты айтпайды. Егер де біз Al Gore is right when he says that the climate movement should be seen in the context of the great moral causes that have transformed and improved the outlook for humanity, such as the campaigns to end slavery or discrimination based on race or sexuality or votes for women. And it was terrific to see just a week ago mayors from 250 cities across the United States ignoring what Donald Trump is saying and backing an ambitious commitment for their cities to be run entirely on renewables by 2035. It's been a pleasure talking with you today, and I'm happy to meet people afterwards. Thank you very much. Thank you very much. I'm not going to attempt to say anything by way of the lessons from this brilliant presentation that you heard. But all I would say is that you could have the technologies, you could have the organizations, you could have all the wherewithal by which you can bring about change in a direction that, as you heard, almost revolutionary. But the one ingredient that you need is leadership with vision and determination. And I think the Honorable Mike Rand clearly is the foremost leader to have shown these qualities, and that's how things work біздің in баяндамашымызда осы қасиеттерді көрсетті. Ол оңтүстік Австралияда жұмыс істеді, басшылық қызметте, және әлі де осы энергетика секторына көп үлес қосуда. Енді келесі баяндамашымыз доктор Юба Саконаны шақырғым келеді. Ол халықаралық үкіметаралық сарапшылар тобының өкілі. Үлкен рахмет, қайырлы күн. Бірінші рет Қазақстанда болу мен үшін үлкен құрмет, Астанада да бірінші рет. Ұйымдастырушыларға үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осы жерде өз пікірлерімен бөлісуге мүмкіндік берген үшін өзекті мәселе бойынша мен өте қысқа сөйлеймін, өйткені кейбір менің айтайын деген нәрселерім айтылып кетті, Пачури мырза айтылып кетті. Не себепті біз ары қарай қозғалмай отырмыз? Не себепті біз алға қарай жылжымай отырмыз? Осы жалпы даму бойынша орнықты даму туралы айтам. Пачури мырза бұл туралы айтып кетті. Мен көп нәрсені айтпай қойын, қайталамай қойын. Келесі слайдқа ауысайық. Атмосфералық концентрацияларды тұрақтандыру қажету керек. Қазіргі кезде жасап жатқан іс-шараларға қарамастан атмосфералық шарындылар концентрациясы көбеюде. Барлық сценарийлар бойынша жаңағы температураның 2 градустан жоғарыламау керегін көздеп отыр. Әртүрлі технологиялық, экономикалық және әлеуметтік проблемалар бар осыған байланысты. Бұл үшін энергетикалық сектордың үлкен трансформациясы қажет, мақсатқа жету үшін. Ол үшін 2050 жылға дейін CO2 шығарындыларының көлемін 40-70%-ға дейін қысқартуымыз керек.
2010 жылмен салыстырғанда Пачури мырза айтқандай, біз алдымызға одан төменірек мақсат қойсақ та, мысалы 2 градус емес 3 градус температураның жоғарылауына жол берсек, соның өзінде көп нәрсе жасау керек. Терең декарбонизацияға қол жеткізу керек, энергетиканы да ауысу байқалады. Бұл тек қана климат емес маңызды. Көптеген елдерде басқа да өзекті мәселелер алға шығып отыр. Ол жұмыссыздық, индустриализация, жамбасына шаққандағы жалпы ішкі өнімнің өсуі, қоршаған ортаның орнықтылығы, кедейшілік, яғни осы мәселелер алға шығып отыр, бірақ олардың барлығы климат өзгерісімен байланысты. Олардың барлығын тез шешу керек. Климатқа да осы әртүрлі мәселелермен байланысты қарауға да болады. Пачури мырза бұл туралы айтқан болатын. Бұл жерде осы аяда біз міндетті түрде осы мақсатқа жетуіміз керек. Біз климат өзгерісіне байланысты проблемалар шешу арқылы басқа да аспектілерді жақсартуымыз мүмкін. Олар бір-бірімен байланысты. Африкалық мысалды алатын болсақ, ол да түсінікті. Ол жерде электр жарығына қол жеткізбей отырған халықтың саны өте көп. 50-ші жылға дейін электр жарығына қол жеткізбей отырған халықтың саны керісінше көбейеді. Ол 6 миллиард адамға жетуі мүмкін. Бұл үлкен проблема, бұл проблемалардың барлығы шешімін күтіп отыр. This is the AR4, the IPCC Fourth Assessment Report, clearly articulating that if we address development and climate together, the process can be mutually reinforcing. And then this is not, even if we ignore completely the Fifth Assessment Report, all the key conclusions of the Fourth Assessment Report, if the action we are taking based on that, will fulfill the issue of the problem. Because development pathway influence the climate change, and the climate also affect all aspects of development agenda. We cannot separate that. We only have to look at the lens of the climate and then ignoring completely development. We need to bring the two together. Тек қана даму мәселесіне немесе тек қана климатқа қарамауымыз керек, екеуін бірге қарастыруымыз керек. Орнықты даму мақсаттары бізге үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Осы қоршаған ортаны қорғау мәселелері мен жалпы даму мәселесін бірлестіру үшін. Жаһандық даму мақсаттары, олар жалпылама, өйткені көп салаларды қамтиды. SDGs also for the rich country. And then we all have to move toward the same direction. And they are providing aspirational narrative on the desired future of human development globally. Synergy and trade-off between the goals exist, and then we need to look at them. And if we take 3 sets of countries globally, from the 2 extremes, the least developed country and the industrialized country, and then all of them should aspire елдер тобын қарастырса, әрине бұл перспективаға көзқарас әртүрлі. Орнықты даму мақсатында сіз әлеуметтік жағдайға көп қарайсыздар, мысалы аз дамыған елдерде. Energy transition, and then how you speed up the energy transition, which is inherently a slow process. Because the энергия көздеріне көбірек жылжу, көбірек ауысуға көңіл бөлесіздер. Яғни бұл инвестиция циклы аяқталу керек, әрине бір күнде болатын өзгеріс емес. Ең аз дамыған елдер бірден алға қарай жылжып кете алмайды, өйткені оларда шектеуші факторлар көп. Осы конференцияға келген кезде мен Астананы көрдім, жаңа қала. Менің ойымша
бұл велосипедпен жүру мүмкін емес, машиналарға арналған қала сияқты дамушы елдердің көпшілігінде урбанизацияның бастапқы кезеңінде біз кемшіліктерге жол бермеуге тырысуымыз керек. Осы жерде орнықты декарбонизацияға қол жеткізуге болады. Осы аяда leading to the COP21 in Paris, conceived and developed the African Renewable Energy Initiative that has been launched in Paris by the head of the state of the African country. Африканың елдері міндеттемелерді мойнына алған болатын. Энергия дамудың ең маңызды құралы ретінде қарастыра бастады. Климатты ол бойынша негізгі мақсаттар энергетикаға қол жеткізу және климат өзгерісіне байланысты шараларды бір-біріне байланысты. Яғни климат өзгерісімен күресе отырып кедейшілікпен күресуге болады. Жаңа энергетикалық жүйелерге инвестиция құю және экономикалық мәселелерді шешу мәселесі бірге жүре алады. Бұл жерде орталықтанған жүйе бұл жерде жұмыс істемейді. Дәстүрлі жүйе аясында бұндай өзгерістер болмайды. Бізде жаңа энергетика системасы, яғни жүйесі орталықсызданған болу керек, бейімдегіш болу керек, оны әртүрлі жерде қолдануға мүмкін болу керек. To more than 100 watts to power a city. And it's scalable, it's based on it can be integrated in any existing system, while the traditional system will not be able to do it. How have we been able today to reach any places in the continent with a cell phone because of the technology? It does not need basic infrastructure. And then the renewable energy system does not need also the basic infrastructure. Көздерінің жүйесін жасау үшін оған нақты бір үлкен инфрақұрылым қажет емес. Қорытындылайтын болсақ, не себепті біз прогресске қол жеткізе алмадық? Зерттеулер жасалып жатыр, технологиялар бар. Проблемалары әлі сол қалпында. 4 негізгі мәселе бар. Біріншісі ол саяси ерікті қалай ынталандыруға болады. Бұл саяси ерік өте маңызды. Жай ғана декларациялар жасау жеткіліксіз. Яғни орнықты даму мақсаттарын климат өзгерістерімен соған байланысты мақсаттармен байланыстыру керек. Екеуі бір аяда қарастыру керек. Екеуін бір-бірінен бөлек қарастырудың қажеті жоқ. Яғни бір-бірімен үйлестіре отырып қарау керек. Екіншісі, бізде бар институттарды қалай осы көзқарасты жеткізуге мүмкіндік солған бағыттаймыз. Біздің институттарымызды жоюымыз керек, өйткені біздегі проблемаларды шешуге арналмаған. Яғни институттардың жұмысын қайта бағыттау керек. Тағы да бір мәселе. Ресурстар қажет. Яғни ұйымдар, институттар әртүрлі мүмкіндіктерді қарастыру керек. Соңғы элемент қысқа мерзімде және ұзақ мерзімді алдымызға қойып отқан мақсаттарымызды қалай бір-бірімен үйлестіре аламыз. Бұл сіздерге талқылауға мүмкіндік беретін негізгі мәселелер осы. Үлкен рахмет тыңдағандарыңызға. Well, thank you very much, Dr. Sukona. And, I'm delighted that he put the whole context of energy within
the framework of development, because after all, energy essentially is an important input for all kinds of development policies, and we have to keep that perspective and that objective very clearly in mind. So you've had two very diverse and extremely rich presentations. Now we turn to the third presentation by Dr. Oleg, which I'm sure will give you somewhat different perspective on the subject that we're dealing with. Well, first of all, it's my pleasure to be here in the new capital of Kazakhstan. I am Oleg Sinugin. I'm an energy economist. Рахмет сізге. Мен Олег Синюгинмін. Мен Ломоносов университетінің географиялық департаментінің аға қызметкері болдым. Біздің департамент 30 жыл бұрын құрылды. Чернобыльдағы дағдарыстан кейін. Өзімнің сөзімде декарбонизациялау мәселесін қозғағым келеді. Сөзімде тарихқа көз шолсақ, Киото хаттамасы 2012 жылы аяқталды. Ресей өзіне міндеттемелер алған, белгілі бір лимиттен аспау жөнінде. Ресей сол міндеттемелерін орындады. Біз негізінен бірлескен іске асыру механизм мәселелері туралы айттық. Бұл жерде Киото хаттамасы толықтай өзінің мағынасына ие болды. 2005 жылы оғыны ратификациялағаннан кейін. Бірақ та ұлттық практикаға жүгінсе, ол біраз қарапайым болды. Ұлттық өнім көрсеткіштерге сәйкес болмады. Бізде қаржылық ресурстар да болмады. Біз өзіміздің міндеттемелерімізді осы Киото хаттамасы шеңберінде толықтай орындау үшін біз -18% парник газдар эмиссиясын төмендетуді 2012 жылы қол жеткіздік. Бірақ та 7.75%, жаңа қысқартулар -75%-ды құрды. Ол бір жылдың ішінде 1%-тен аз болды. Ал Европада олар -22%-ды көрсетеді 2016 жылы. Қазір мына графикті қарасаңыздар, 2012 жылы Ресей ластандырушы 4 елдің қатарына кірді. Ол бар 5,8%-ға атмосфераның ластандырушы ел ретінде көрсетті өзін. Оның экономикасы қарқынды түрде дамуда. Енді бүгінгі жағдайға келсек, белгілі Париж келісімі 2012 жылғы сол туралы айтсақ, мен салыстырмақ суреттемені берсек, біздің Индия, Жапония сияқты көршілеріміз 4-5 орында тұр. Индияның осы эмиссияларды 55%-ға төмендету жөніндегі міндеттемелері бар. Бірақ та жылдық қысқарту жылдамдығы
pledge, -1.4%. At the same time, India is targeting 4% from non-fossil generation by the final year. Final year right now it is being considered to be 2030 for the most of the countries. They pledged a 26% reduction, and the speed is -1.5% a year. Let's say it's a medium range among the Paris Accord participants. When we move to the number one emitter, it's China. China does not speak about carbon reduction of carbon emissions. Very cautious pledge is to peak around 2030, just to peak. But in the same time, they are doing the very impressive job. Their carbon intensity is going down, in fact, at an annual reduction rate of -2.5%. The number is really impressive. Second polluter, United States, well, we all know that. We could take it off the table already, but anyway, in December 2015, they pledged to reduce emissions at the rate -0.4%, medium range, once again. And initiator, let's say, European Union, a pledge of -40% by 2030 compared to the base year. And reduction rate looks quite modest. It's -1%, just 1%. Very important number. Initiators pledge just to reduce the rate -1%. And a kind of champion from among the big polluters is Brazil. They pledge to reduce emissions at a rate of -1.9%. That's a developing nation, you see. Some conclusion. First of all, when all the participants met in Paris, shortly after that, all the numbers have been collected, put into some models, and кездескен мүше елдер олар белгілі бір модельдерін біріктіру арқылы ортақ іс-қимылды қалыптастырып плюс 1,27 Цельсий бойынша 2100 жылға дейін температураның көтерілгенін содан асырмаймыз деген міндеттемелерді алды. Сондай-ақ олар, бірақ та біз бұл жерде қарқынды міндеттемелерді алуымыз керек, агрессивті. Ал Россия туралы айтсақ, Россия in greenhouse gases in Kyoto Protocol period, -31%. Парник газдарын қысқартуға қол жеткізді. Ол Киото бағдарлама хаттамасының аясында орындалды. Ал эмиссия туралы айтсақ, -32%. Бүгінгі көміртекті ізге қарағанда өте үлкен. Париж келісімінің аясында Россия өзіне -30%-ға өзінің шығарындыларын азайту міндеттемесін алып отыр. Бұл жерде осы деңгей бүгін қолжетімді болды деп айта аламыз. -30%-ды біз бүгін соған қол жеткіздік. Ол іс жүзінде Россия болашақта эмиссияны қысқартуды әрі қарай жалғастырады.
2030 жылға дейін бүгінгі күнгі деңгейде жүргізеді деп айтады. Оның құпия жағы осы, бірақ та оның қарқындылығы Қытаймен салыстырылатындай кейінгі жылдары экономикалық өсімді тосып отырмыз. Ол қосымша шығарындыларға әкеледі. Соған қоса карбонаттауды қысқарту керек, азайту керек. Оның нәтижесінде бізде бір қандай парник газдардың шығарындылары болады. Біздің есептеріміз бойынша Россияның жоспарлары 18%-ға қысқартуды көздейді. Ол қосымша минус 10%-ды қамтып отыр. Ол енді атом қуаттылықтар арқылы қол жеткізіледі деп ойлаймын. Олар тиімділікті арттырады деп ойлаймыз. Кейбір құжаттарды біз осы федералдық бағдарламалар аясында орындадық. Ол 2009 жылғы бағдарлама. Оның қосымша 6 гигаватты құрайтын жаңғыртылатын энергия көзінің осындай көрсеткішін алдыға тартып отыр. Бірақ та ұлттық мақсаттар 2,5%-ды құрау керек. Біз осы шынайылыққа сәйкес емеспіз. Қосымша 6 гигаватты орналастыру, қосымша 2 миллиард доллар инвестицияны қажет етеді деп ойлаймын. Ал енді оның іс жүзіндегі түсімдері 100 миллион доллар болып отыр. Ол енді оның есе аз. Мен бір-екі слайд өткізіп жіберейін. Бұның бәрі күн пидилардағы революциялық өзгерістер туралы айтады, және оларды имплементаттау ірі қаражатты талап етеді. Осы пидиларды, PV-технологияларды олар өздері жел механизмдарымен қалайда гибридтену керек. Біз биоэнергия туралы айтсақ, бір-екі қорытынды айтқым келеді. Біз келесі тақырыптарға тоқтасақ, жақсы жаңалық біз декарбонизациялаудың басында тұрмыз. Ол жаңа инвестицияларды қажет етеді. 2015 and 2016, they witnessed a grand shift in the structure of investment. What do I mean? This is a chart providing the details on global energy investment, and the whole bar is about $1.7 trillion. 1,7 триллион долларды құрайды. Бұл инвестициялар қою көк түс. And the news is that among these 500 for power generation, 70% now goes to renewable. 70% already. The question is about another 1 trillion. Another trillion, it is about fossil fuels. And the long-term maybe dream is to eliminate or to unbind this 1 trillion a year
and redirect осы them триллионды to many other urgent things. басқа But that's a long-term perspective. маңызды And нәрселерге жұмсау керек. some signs tell us that it's going on. Yes, I'm finished. Maybe солай болады just деген болжамдар a бар. cherry on the top. It is about actual monitoring of solar activity. Another fact. We have smashed the recent peak in solar activity, which was in 2012, 2013. It is quite similar to cold periods in the Earth's climate, called *ΔТИ, and even Mount Minimum. It's just before these oscillation graphs. Cold periods. So there could be a possibility we күн белсенділігін бәсеңдеген уақыт жөндегі деректерге қарасақ 1999 жылы осындай белсенділіктің бәсеңдегенін көрдік. Енді біз тағы сондай нәрсені күтудеміз, осындай бәсеңдеуді. Осылайша сөзімді аяқтауға рұқсат етіңіздер. Рахмет. Thank you very much. Well, I think it would be very useful for us to spend about 15 minutes in questions and answers. So you have the panelists here. You're most welcome to ask any questions or make any comments. Please do identify yourself when you speak. And if you have questions, please make it specific and sharp. So who would like to start? Қысқа сұрақ қоюларыңызды сұраймын. Мен атым Георгий Сафонов, Ресейден, Мәскеуден. Мен Ресей баяндамасы жөнінде комментарий айтпай қояйын, қосатыным бірақ дегенмен көп. Менің австралиялық баяндамашымға сұрағым бар нақты. Сіздер жеткен прогресс мені қатты таңғалдырды. Сіздердің штаттарыңызда және жалпы елде сұрақ. Ал көмір бойынша не істеп жатсыздар Австралия? Ресей, Қазақстан, Оңтүстік Африка, Монголия үшін бұл ең негізгі проблема. Өйткені экспортталатын ең маңызды тауарлардың бірі көмір. Сіздер не істедіңіздер осы мәселе бойынша, жаңартылатын энергия көздерін көбірек қолдану үшін? Елдер және мемлекеттер осы салада не істеу керек? Әрине, мен сіздерге айттым, ол бір штаттың тарихы, жалпы мемлекет бойынша жағдай дәл сондай емес. Біздің үкіметіміз өте консервативті. Бизнес көшбасшылардың көбі, олар лейбористік үкіметке қарсы, осы көміртегіне деген көміртегінің бағалары анықтау бізге мүмкіндіктер береді. Біздің штатта өте көп ластайтын, көп мөлшерде ластайтын станция болды. Ол жабылып қалды. Жақында шахта жабылды, содан кейін электр станциясы жабылды. Көп шығарындылар шығаратын. Бірақ біз сияқты жұмыс істемеген штаттар да өте көп. Викторияда көп өзгерістер болып жатыр. Мысалы, онда өте үлкен көмір жағатын электр станциясы бар. Ол енді жаңартылатын энергия көздеріне қарағанда бәсекеге қабілетті болмай бара жатыр. Квинслендте де белгілі бір жоспар бар. Индия компаниясы
онда үлкен электростанциясын салғалы жатыр. Енді жалпы енді қоршаған ортаға қалай әсер ететін сол жөнінде үлкен қауіп қорқыныш туындатып отыр. Жалпы алғанда мен басшылық туралы айтқан кезде бұған күмән жоқ. Бұлардың ешқайсылары жеңіл қол жеткізе алмадық. The writing had been on the wall for a long time because it was a brown coal facility. And basically people were then calling for subsidies for coal. Люди запрашивали субсидии на уголь, этого не произошло, и угольные электростанции закрылись. Я рад, что недавно ряд других штатов Австралии также объявил о планах по увеличению доли ВИА до уровня 50%. Хотел бы рассказать вам одну историю, я забыл упомянуть, это произошло недавно, в прошлом сентябре. 108, у нас очень хороший климат. У нас 180 тысяч ударов молнии происходит в минуту в Австралии, и они ударяют центральные линии электропередачи, которая подает электричество в город Аделаид. И правительство и многие организации, и те, кто против признания изменения климата, осознали, что эта система неустойчива. Мы остались без электричества. Это те линии электропередачи, по которым передавалось электричество, генерируемое на электростанциях, работающих от угля. Через несколько месяцев, кстати, вышел большой отчет по расследованию, и было понятно, что все это было вызвано природными явлениями, ни в коем случае это не было связано с тем, что мы использовали ВИА. И в Южном в штате Новый Южный Уэльс также то же самое было. И, конечно, на самом деле случилось то же самое. И мне сейчас действия тех, кто против изменения климата, напоминают действия тех, кто был за табачную промышленность. Они пытаются замедлить продвижение и развитие этой отрасли с тем, чтобы сделать деньги. Вся причина лежит в этом. Мы испытываем действительно большие нападки, активные нападки со стороны СМИ, со стороны оппозиционеров. Люди не верят в том, что в наши цели. И слава Богу, у людей есть здравый смысл. Они понимают, что такие случаи, как вот отключение электроэнергии, происходят не из-за того, что мы применяем возобновляемые источники энергии, а из-за того, что бывают стихийные бедствия, бывают какие-то природные явления. Я рад, что у нас происходит ряд конференций в рамках форума будущей энергии, и господин Пачири будет участвовать во многих из этих форумов в Астане. Я рад, что мы здесь говорим об этих вопросах.
Представляю Академию. Господин Пачури, благодарю вас за отличное моделирование данной сессии. Правительство Казахстана пытается определить соответствующие приоритеты, должные инструменты для того, чтобы начать долгосрочный процесс декарбонизации. Декарбонизация требует абсолютной финансовой поддержки. Доктор Пачури, не могли бы вы поделиться своим видением по тому, как правительство может поддерживать начало или запуск данного процесса? Позвольте мне представить вам некоторые факты. Совсем недавно группа официальных лиц, республиканцев, представителей Министерства внутренних дел США, и доктор Шульц, под предводительством доктора Шульца, эти лица, и включая лидеров EXxonMobil, Shell и других нефтяных компаний, вышли с предложением Дональду Трампу о том, чтобы применять налог на выбросы СО2 $40 на тонну. И лидеры этих компаний предложили финансировать социальные проекты. Я думаю, настало время рационального мышления, время налогов на выбросы. Потому что те доходы, которые получаете, могут быть направлены на финансирование зеленой энергетики. Если посмотреть на глобальный сценарий, на например, зеленый глобальный фонд, недостаточно делает, потому что нет достаточного аппетита на потенциал для стран поддерживать данные инициативы. Как достопочтенный мой коллега упоминал, важно работать на децентрализованном уровне. Каждый штат, провинция, регион должен сам определять для себя пакет инструментов на политическом уровне, что продвигать данные обязательства. Не нужно ждать подписания каких-то глобальных соглашений, действий со стороны национального правительства. Нужны инициативы снизу, иначе мы не решим эти проблемы. Еще какие-то вопросы? Один. Давайте последний вопрос, пожалуйста. Я вижу, уже все устали. У меня есть технический вопрос к доктору Синюгину. Когда вы говорили о сокращении в процентном соотношении определенных показателей по Европе и Индии, вы говорили о сокращении выбросов природного парниковых газов или интенсивности. Мы говорим о том, что мы сокращаем энергоемкость. В любом случае выбросы будут расти, правильно? Я просто не уверен, понял ли я до конца правильно. Позвольте мне прояснить этот момент для вас. Уровень сокращения, который я упоминал, касается абсолютных значений, без всякой экономической подоплеки. Мы говорим о сокращении физических показателей. Но по Индии это было не так. Извините, я думал, что все эти минус 30, 33, это касается объемов СО2. Нет, это касается энергоемкости. Доктор Пачури может подтвердить это.
А если нет вопросов, тогда я хотела бы предложить по минуте каждому из панельных спикеров для последних комментариев. Позвольте мне начать. Позвольте вам дать слово, господин Севрюгин. Это, наверное, моя самая любимая тема, конечно. Изменения в характере инвестиций происходят. Появляются новые цифры на международных нефтяных конгрессах, например, в Стамбуле, в Турции. Это обсуждалось. И фактически сейчас 50% новых инвестиций идет в сферу ископаемых ресурсов. 5 лет назад эта цифра составляет 60-65%. Замечательные сдвиги, действительно впечатляет. И я хотела бы подчеркнуть, что нам необходима сильная политическая воля, так как мы должны достигать соглашений на региональном уровне, внедрять механизмы, без которых мы не решим проблемы. Действительно, политическая воля, при наличии политической воли, финансы — это не такой большой вопрос, потому что есть необходимость в изменениях глобальных подходов. Я хотела бы сказать в поддержку моих коллег пару слов об Астане. Великолепно было увидеть парки, которые распространены по всему городу. Вы своего рода создаете городские леса, и это именно привнесет особенность городу, придаст особенность городу. Наверное, нужно даже утверждать такие положения, согласно которым, если вы создаете дорогу, то рядом необходимо строить пешеходные зоны с деревьями, с насаждениями, с дорожками для велосипедистов. Что часто люди говорят? Мы выкидываем миллионы долларов для действительно использования солнечной энергетики, ветровой энергетики. Нет, мы не просто тратим деньги, мы реализуем наши идеи, мы не говорим о выбрасывании денег, мы говорим об умных способах реализации проектов, которые будут генерировать рабочие места. Согласен абсолютно. Хотела бы поддержать то, что вы отметили. Я постоянно повторяю это, и я верю в то, что я говорю. Я думаю, что EXPO-2017 должно оставить наследие, определенная ценность. Энергия будущего очень важна. Важна для всего человечества, всей планете. И я надеюсь, что тень, наверное, лучше подобрать другое слово, солнечный свет, который будет распространен в результате проведения этой выставки на весь мир. Это будет положительным наследием. И мы заручились поддержкой руководящего комитета Назарбаев Университета, организаторами EXPO-2017. Я думаю, что если мы можем выработать рабочую карту для всего мира, и, что самое важное, для этой страны, будет здорово, это даст этой стране возможность и действовать согласно своим заявлением. Для Казахстана очень важно стать моделью страны, которая развивает энергетику устойчивым образом. И хотела бы завершить, отметив, что надеюсь, что EXPO-2017 не закончится, когда выставка закроется. Мы сможем и дальше нести свой посыл
для того, чтобы получить постоянный устойчивый эффект. Спасибо всем за то, что вы провели с нами день. Хотела бы поблагодарить участников панельной сессии за их мнение, за то, что они придерживались регламента. И надеюсь, что у всех у вас будет отличный вечер, и мы увидимся с вами на последующих конференциях, по крайней мере, с некоторыми из вас. Я вернусь сюда снова, как мой коллега отметил, в августе и в сентябре. Спасибо большое. Итак, господа, пожалуйста, большое спасибо. Это было вдохновенное выступление. Доктор Черри, спасибо за организацию. И у нас будет 12 конференций, которые завершатся с подписанием, созданием манифеста, который на самом деле будет содержать дорожную карту развития не только Казахстана, но и всего мира. Позвольте рассказать, что завтра произойдет. Мы в 10 начнем завтра в этой же аудитории, и мы продолжим обсуждение международного сообщества и его усилий, направленных на сокращение углеродных выбросов. После обеда мы заслушаем какие-то конкретные проекты, где будут такие информационные сессии, на которых панелисты расскажут о различных проектах и с особым интересом о том, что происходит именно в Казахстане. После этого господин Гажинов из Назарбаева университета расскажет нам то, что можно назвать сказочной историей о том, чему можно научиться в отношении сокращения углеродных выбросов. И это, мы надеемся, приведет нас к решению тех самых вопросов, которые будут говорить о том, что собой может представлять нулевые углеродные выбросы в будущем. На этом я хочу сказать вам спасибо. До завтрашней встречи в 10 часов.